Мәдениет басқармасы осы стратегиялық жобалардан басқа, стратегиялық жоспарлардан басқа немен айналысып жатырсыздар? Қазір бізде көп жобалар бар. Енді біздің Тоқталыңызшы соған біртіндеп. Иә. Мысалы, қазанның 18 күні Алатау дәстүрлі өнер театрында Ұлы дала елі халықаралық этнофестиваль өткізілді. Кейін осы песня «Душа моя» атты мерейтойлық кеші өткізілді. Лаки Кесоглудың. Қазір Фариза Оңғарсынова 80 жылдығына арналған мерейтойлық кештердің өткізілу жоспарларда бар. Ильяс Жасугуров мерейтойлық кешені өткізеді. Енді осы тізімдерді өзіңіз білесіз. Бірақ халық қаншалықты хабардар, қаншалықты ақпарат жұмыстар жасалып жатыр? Түсінікті, қазір қайтадан? Халыққа жария қылып жатырсыздар ма, афишасын әлі? Бәріміз. Осы енді жаңа мәселе, маркетинг туралы. Біріншіден, осы маркетинг құрастыру керек болса, осы жақында президент Қасым-Жомарт Кемелұлы өзі айтқан болатын, жалпы мәдениет қызметкерлеріне аса көңіл бөліну керек деп. Осы орайда Алматы қаласында қандай жұмыстар нақты жасалынып жатыр? Жоспар бар ма? Біріншіден айтуым келеді, осындай айлық 40 мың теңге уже біраз болмағаны. То есть қазір ең төмен айлық 58 мың болады. Ең осы библиотекарь, для сотрудника библиотеки мы как раз таки изучили вопрос. Самая высокая зарплата — это 81 тысяча тенге. Жақсы, Ернар Атымтайұлы, бізде тікелей эфирдің уақыты тәмамдалды. Студиямызға келгеніңізге, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көптен көп рахмет. Да, спасибо большое, что ответили развернуто на все вопросы. Напоминаем, дорогие телезрители, сегодня у нас в гостях был руководитель управления культуры города Алматы Ернар Курмашев.